Отбасы Америкесі күніне орай Қостанайда вело турнир өтті. Оған 14-29 жас аралығындағы жастар қатысты. Олар отбасылы құндылықтарды насихаттап, көпшілікті салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Елімізде жыл сайын отбасы күні қыркүйек айының 2-ші жексенбісі тойланады. Дарын ғылыми кәсіпті орталығы мен елбасы медалі жобасының үйлестірушілері отбасы күніне қарсы велотурнир ұйымдастырып, қала тұрғындарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Бүгін елбасымыздың бекіткен отбасы күніне орай қыркүйек айының 2-ші жексенбісінде велотур ұйымдастырып жатырмыз. Бұған оқушыларымыз, яғни елбасы медалі жобасының қатысушылары және де олардың ата-аналары қатысады. Бұл жобада оқушылар 10 километр велосипед айдайтын болады, әке шешелерімен бірге. Турнирді өткізудегі мақсат қалыптасқан ұлттық дәстүрдегі отбасының үлгісін насихаттау, отбасылық құндылықтарды дәріптеу болып табылады. Биыл отбасы мерекесі елімізде 9-шы рет аталып өтілді. Я считаю, что данное мероприятие и вообще это очень необходимо. Қазіргі уақытта отбасы күні секілді мерекелер қажет деп ойлаймын, өйткені бұл отбасы мүшелерін бір-бірімен жақындастырады, отбасы құндылығын түсінуге мүмкіндік береді. Осындай ұғымдарды түсінгенде бала бойына жақсы қасиеттерді сіңіріп, психологиялық тұрғыда дамиды. Бүгінгі турнирге қызым қатысып жатыр. Отбасымызбен оны қолдауға келдік. Турнирге 40-қа жуық ерікті жастар қатысты. Іс-шара соңында олар арнайы сертификаттармен марапатталды. Отбасылық тәрбиесі мол осындай жобалар әрі қарай жалғаса бермек. Айгерім Түлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.